Алматыда су құбыры жарылып, салдарынан 80 көп қабатты үй суық сусыз қалды. Апатқа 50 жылдан бері пайдаланып келе жатқан құбырдың тозуы себеп болған. Апат біраз тұрғынды шығынға батырды. Кәсіпкер Шынар Тайлақова ательесінің күл талқаны шыққанын айтады. Қимараттың ішіне кірген су тізеге дейін жетті, дейді ол. Киім кешектер, алты тігін машинасы су астында қалған. Есікті ашсам, ішім бәрі батпақ. Су жоқ уже. Кетіп қалған ғой, сіңіп кетті ма, ағып кетті ма, непонятно. Өзіміз тазаладық, басқа кім тазалайды. Машинкаларын қосуға қорқып отырмын, потому что тоқтың бәрін задевать еткен су. Машинка істемей қалса білмеймін, енді ол мынандай дүние машиналар аздырмайды. Қазір жағдайды қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Шылықтар аталған учаскедегі құбырларды ауыстыру үшін биожобалық сметалық құжаттама әзірленетінін жеткізді. Қазіргі таңда 70-80 көп қабатты үй суық ауыз сусыз отыр. Ол жаңағы Мымбаева, Жарокова, Манаса, Шевченко қиылысында орналасқан үйлер.